Жахан жаңалықтары. Әлемде мұнай бағасы 5%-ға өсті. BBC-дің хабарлауынша бұған АҚШ президенті Джо Байденнің мәлімдемесі түрткі болған. Ағай басшысы Израиль Иранның мұнай зауыттарына соққы бере ме деген сұраққа. Біз оны талқылап жатырмыз деп жауап берді. Дүйсенбіден бері Брент маркалы мұнай 10%-ға қымбаттаған. Қазір оның бір баррелі 77 долларға сатылып жатыр.